үйірлі шегірткегі зиянкес ошақтарын анықтау үшін GPS трекер, GPS навигатор, планшет пайдалана отырып, және 524 бірлік автокөлікпен 1230 тексерушілер тартылып, 38-де 4 миллион гектар тексерілді. Үйірлі шегірткелерге қарсы химиялық өңдеу жүргізу үшін 148 бірлік арнайы бір күш техника тартылды. Өңдеу уақылы және жоғары биологиялық тиімділікпен жүргізілді. Шегірткемен Қытай Халық Республика, Ресей Федерация, Республика, Өзбекистан Республика көршілес мемлекеттермен аумағында, шегірлас аумағында көшуін болдырмау үшін шегірткелер зиянкестермен анықтау мақсатында бірлесіп зерттеулер жүргізілді. Жүргізілген іс-шаралар нәтижесінде ауыл шаруашылық дақылдарын, егістіктерін зақымдау, сондай-ақ шегірткелер мен зиянкестерін көрші мемлекеттердің шектес аумағына көшуі байқалмады. Жалпы уақытылы жүргізілген фитосанитарлық іс-шараларының арқасында шегірткелердің таралған алаңы 2018 жылы 1,7 миллион гектардан 21 жылы 648 мың гектарға дейін қысқартуға қол жеткізілді.